Экстремистік мазмұндағы материал жариялаған осындай еппен Петропавл қаласының тұрғыны жауапкершілікке тартылды. 42 жастағы ер адам Facebook желісіндегі өзінің жеке парақшасына ел аумағында сақтауға және таратуға тыйым салынған діни бейне жазбаларды жүктеген. Тексеру барысында Петропавлдықтың деструктивті сипаттағы діни ағымның ұстанушы екені анықталды. Оған Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 453 бабы 4 бөлігі бойынша 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Бұл шамамен 300 000 теңге.